Бүгін еліміздің барлық мектептерінде білім күні тойланды. Жүздері бал бұл жанған балалар 3 ай демалысты артқа тартып, білім ордаларына қайта оралды. Жаңа оқу жылымен облыс оқушыларын қала әкімі Мейірім Қалауида құттықтап, жылы лебізін білдірді. Алтын ұялар мен қайта қауышқан оқушылардың мерекесіне куә болып қайтқан әріптесі Мақан Иғламның бейнематериалында. Бұл күні үш айнайды төрімде қызықты күнімде кешімде. Алғашқы қоңырау дауысы қалады мәңгілік есімде. Мұнайлы өлкеде алғашқы қоңырау соғылған мектептердің бірі нөмірі 13-ші облыстық гимназия. Ұлы Отан соғысының ардагері ұлағатты ұстаз Дүсенғали Байбосынов атын иеленген білім ордасында бүгінде 1200-ден аса оқушы білім алуда. 50 жылдан астам тарихы бар мектептің ерекшелігі оқушыларға гуманитарлық бағыт тереңдетіліп оқытылады. Биыл білім ұясын 200-ге жуық оқушы аттаса, оның 44-і арнайы гимназия сыныбына қабылданған. Мектепке енді барамыз, біз оқушы боламыз, жақсы оқып, сабақты кілемдестік аламыз. 1-ші қыркүйек білім ғылым саласындағы ұстаздар мен шәкірттер үшін ерекше күн. Осы күнмен жаңа бір кезең бастау алады. Соның ішінде мынау кішкентай 1-ші сыныпқа қадам басып жатырған бүлдіршіндеріміз тарыдай болып білім ордасына кіріп, ертең таудай болып шығады. Бұл жолда әрине ең алдымен ұстаздардың ролі өте ерекше. Осы кішкентай бүлдіршіндерімізге өмірлік үлкен жолға қадам алу үшін, білімді болу үшін, тәрбиелі болу үшін көп еңбек етеді. Осындай ұстаздарымызға барлығыңыздың атынан ең біріншіден басымызды иіп, алғысымызды айтқымыз келеді. Білім күні мерекесі облыстық дарынды балаларға арналған мектеп интернатында да тойланды. 1997 жылы іргетасы қаланған білім ордасы осымен 25-ші рет алғашқы қоңырау салтанатты жиын өткізуде. Биыл мектеп интернатта 350-ден аса оқушы білім алуда. Мектеп арнайы мамандандырылған жүйеде болғандықтан білім алушыларды 7-ші сыныптан бастап қабылдайды. Облыстағы алдын қатарлы білім ордасы жылда үздік нәтижелерге қол жеткізуде. Биылғы жетістіктеріміз жақсы. Биылғы 54 түлегіміздің 51-і Қазақстанның жоғары оқу орындарына оқуға түсті, 3-і шетелге оқуға түсті, Германияға, Түркияға. Ал соның ішінде балаларының 36-сы грант иегері болды. Ол біздер үшін, біздің ұжым үшін, мұғалімдер үшін ол үлкен еңбек деп есептеймін. Биылғы біз мектептің бір ерекшелігі, біз енді облыстық дарынды балалар емес, біз лицей атағын алдық. Мамандандырылған облыстық мамандандырылған мектеп лицей болып аталады. Бұл күн мұғалімдер мен оқушылар үшін ерекше мереке. Білім ұяларына қайта келген балалардың жүректерінде толқыныс, жүздерінде күлкі үйірілген. Оқушылар білім күнімен аяулы ұстаздары мен сыныптастарын құттықтап, жүрек жарды тілектерінде арнады. Бүгінгі 1-ші қыркүйек мерекесі барлықтарыңызға құтты болсын. Жаңадан келіп жатқан біздің мектептегі 7-ші сыныптарға ақ жол тілеймін. Және де өзіміз енді 11-ші сыныпқа алғаш қадам басып жатырмыз. Бізге де алдағы ұбт сынағына жақсы өтуімізге тілек тілеймін өзімізге де. Және де осы білім күнімен барлықтарыңызды құттықтаймын. Сәттілік. Осы жылғы дарынға түскен оқушыларды, дарында жалпы оқып жатқан оқушылардың барлығын құттықтаймын. Жақсы жетістіктерге жете берсін. Сабақтарын жақсы оқысын деп тілеймін. Биыл облыстағы білім ордалары жаңа оқу жылына сақадай сай дегенмен кей мектептер апатты деп танылып қайта жөндеуден өткізілуде. Ал кей жерлерде мектеп қашық болғандықтан оқушыларға жақын жерден жаңа білім ұяларының құрылысы жүргізілмек. Балауса Жаңаталап елді мекендеріндегі мектептер пайдалануға беріліп, Бірлік, Көктем, Еркінқала 2 тасқалада жаңа мектептердің құрылысы басталады деп жоспарлануда. Ақан Иғлам, Тілек Қабылғұмаров, жаңалық қызметі.